14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Алтын менен күмісті зергер үшін жаратқан, арқар менен құлжаны мерген үшін жаратқан деп келетін ескөлең бар емес пе? Сіз өмірде бір мамандықты оқыған боларсыз, бірақ жүрек қалауыңыз басқаны көріп тұрса қайтесіз? Талпынып көресіз. Мүмкін сізге арналған кәсіп басқа шығар. Салтанатты кештердің түрлі деңгейдегі басқосулар өтетін орынның әдемі безендірілгенін қалайды бәрі. Бірақ әдемілікті үйлестіре білу сіздің қолыңыздан келмесе ше. Ассаламу алейкум, көрермен. Бұл Қазаққа керек жүзге асып, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін безендіруші дизайнерлердің табыстарына куә боламыз. Кейбіреу таң азаннан кеш кіргенге дейін бір орнынан табжылмайтын қызметті атқарып отыра береді. Ал кейбіреу өзгермейтін табысты емес, жүрек қалауындағы кәсіпті таңдайды. Біздің бүгінгі кейіпкердің негізгі мамандығы дәрігер. Ақ халатты жандар ортасында қанша жыл қызметте болғанын өз айтсын. Бұл салада мен тәжірибем 16 жыл, бірақ осы 16 жылда тек қана зарплата дейді, осы зарплатамен өмір сүріп келдік негізінде. Мен өзім аптекада жұмыс істедім соңғы уақытта. Аптекада жұмыс істегенімде өзі бір бизнесті бастауға, бір өзімде бизнес бастайыш деген бір не жүрдіз. Сенімді болды. Сондай арман болды, мақсат болды. Содан мен әлеуметтік желілерден бизнес деген сөзді жаза бастадым. Осылай, Мадина ханымның өмірі бизнес деген бәсекелестік әлеміне араласты да кетті. Бірден емес әрине, біліміздеп, біраз құпияны меңгергеннен кейін. Көп ойланбай, салтанатты кештерді суретке түсіріп, табыс табатын інісіне қолқа салады. Дәріханада дәрінің атын жаттап жүрген ол, қысқа уақытта декорацияның терминдерін меңгеріп кетті. Сенімсіздік болады басында, бірақ сол сенімсіздікке бой бермей, мен ережелер сабағын барлығын оқып болған соң, мен өзімізге сенімділік пайда болды. Сенімділік болған соң мен осыны бастадым. Бірінші тойды тапсырысты інім алды. Бірақ мен бірінші рет бастап тұрған екен қорқақтадым да, бірақ қорқынышымды жеңіп, содан кейін бір тойды келісіп, сразу біз бастадық. Ағам, інім, сіңілім, барлығымыз, жеңгем, барлығымыз бірігіп жасадық бірінші тойда. Енді той біткеннен кейін үлкен рахметке ие болдық. Неге десеңіз, бір жалғыз адам негізі айтады ғой, бір ағаш орман болмайды. Әр өзі бір тойды алдыңыз ба, әр тойдан кейін өзіңіздің идеяңыз шыға бастайды, өзіңіздің минустарыңызды көре бастайсыз. Одан кейін жаңа әлеуметтік желілерден ашып көресіз, қай жерден не қосуға болатын бәрін салыстырып көресіз. Иә, салтанатты кештерді әрлеу арқылы табыс табу біздің елде әлі дамыған жоқ. Бірақ осындай жылжымалы декорды үйлесімді қоя білетін жандардың еңбегі Еуропа елдерінде жоғары бағаланатынын айта кетейін. Осы салада оқып бітірсеңіз жақсы, ал біліміңіз жоқ болса, жылдам үйренуге болатын кәсіп. Ең бастысы, икеміңіз келіп, жаныңыз әртүрлі заттарды үйлесімге, әдемілікке бейімдеп тұрса болғаны. Бірінші тойдан кейін, үлкен рахмет алғаннан кейін, сіз уже бір профессионально дейді ғой, кәсіби түрде маман сияқты өзіңіз сезінеді екен рахметтен кейінгі. Содан кейін ол тойды бітіріп болған соң, уже өзім ойлана бастадым, өзім бизнес жоспарымды құрдым. Осы неге бизнесіме келетін қанша пайда түседі, қанша жаңа өзім расход болады деген сияқты өзім планымды қоя бастадым біріншіден. Содан кейін келе-келе өзім как дизайнер сияқты болып шықтым ғой. Мадина қазір тағы бір үлкен шараға дайындық үстінде. Киіз үй пішінде мына мейрамхананы әрлеу оның күнделікті кәсібіне айналған. Бұрынғыдай емес, тапсырысы көп. Кәсіпті с нуля дейді ғой, нөлден бастадық. Ешқандай ақша салған жоқпыз, ешқандай қиындықтар болған жоқ. Неге десеңіз, бірінші заказдан бастап, заказ тапсырыс алғаннан бастап, клиенттен 50% жаңа несін аламыз, ақшасын аламыз, сөйлесеміз, оны 50% барлығы бере бермейді.
сразу ол кезде сіздің жұмысыңызға қарай болады көзмесе. Сөйлеген сөзіңізге ол кісіні сіз сендіре білуіңіз керексіз. Бір идеяларды ол кісімен біргелесіп, жаңа клиент деп айтамыз, ол тапсырыс беріп жатқан кісіні. Сол кісімен бірге сөйлесіп, екі ортадан идея шығарып, оған алатыны бар, қосатыны бар. Сол клиентке сіз сенімді болуыңыз керек. Біріншіден, өзіңіздің жұмысыңызды 100% сенімді әдемі жасауға. Ол қазір бұл саланың ой-шұңқырын зерттеп көрген, жолынан адаспайтындай соқпағы бар. Енді бұл кәсіптің материалдық жағына келейік. 50% төледі алдын ала 20 күн бұрын. Содан кейін сол ақшаға мен керек заттарымды ала бастадым. Мен ол заттардың барлығын бір Қытайға барып, немесе бір Түркияға барып алған жоқпын. Осы өзіміздің Қазақстанда оптовка дейді ғой. Көтерме бағадан өзім жайлап-жайлап ала бастадым. Қанша стол болады, оған қанша ваза керек. Өзім расходтарымды санадым, планымды жаздым. Қанша маған жіп керек деген сияқты өзімнің құралдарымды барлығын санап-санап өзімнің расходын шығардым. Сол кісінің 50% берген ақшасы маған жеткілікті болды сол кезде. Сонымен түсінгеніңіз бойынша, егер сіз 200 мың теңгеге тапсырыс алсаңыз, қандай жағдайда да 100 мың теңгесі өзіңізде қалатынын байқадыңыз ба? Шығармашылық әлеуетіңіз бен дұрыс жоспарыңыз болса, шығаршың алыс емес бұл салада. Бірақ бұл еңбекті оңай деп айтуға да келмейді. Бәрін ұйымдастыру, келіссөздер жүргізу, әрлеу, безендіру, орнату, тіпті бақылауға дейін бәрінің басы-қасында жүруіңіз керек. Тапсырыс берген кісінің бізде қатып қалған бір баға жоқ, сол кісінің бюджетіне қараймыз негізінде. Мына баға мынандай, мен осылай болмаса істемеймін деп айта алмаймыз. Біз клиенттен сұрап аламыз, бірінші тапсырыс берген кісіден. Сізде қандай бюджетке деп заказ бересіз, қандай тапсырыс, мысалы, қанша суммада сіз расшитоватсыз деген сияқты, бізге бере аласыз деген. Сол кезде біз нақты айтамыз. Мысалы, мен негізі 100 мыңға тапсырыс алсам, өзімнің шығыным 50% болады. 50% өзімде қалады. Жалпы, бұл кәсіптің қалай жүргізілетінін түсінген шығарсыз. Енді жарнама туралы бірер сөз. Қазір Қазақстанның ғаламтор кеңістігінде тегін алаңдар өте көп. Сол жерлерге жақсы жарнаманы дұрыс бере біліңіз. Болды. Мен уже Инстаграмға қоя бастадым. Инстаграмнан, неге десеңіз, мен сайт жасауды білмейтін болдым. Басында Инстаграмына подписчик жинадым біріншіден. Ол кезде 2-3-4 тойлар болған болатын. Сол тойлардың видеоларын уже сала бастадым. Суреттерін, өзімнің жасаған нәрселерімді, өзімнің суретімді қойдым, чтоб сенімді болу үшін. Сонымен Инстаграмды уже подписчиктер жинала бастады, тағы да заказ түсе бастады. Ең ақырында сайтқа көштім. Сайт ашу бұл кәсіптің биіктегенінің белгісі. Сайт ашып қызмет ету деген өз жұмысына жауапты, мақсатты түрде бет бұрған адам дегенді білдіреді. Безендіруші дизайнер болу үшін уақытты бағалауды үйрену керек дейді Мадина. Себебі мұнда әр минут маңызды. Көп жағдайда біз алдын ала жасаймыз, бір күн бұрын жасаймыз. Болады аяқ астынан тапсырыс түсіп қалған уақытта, сол моментте сіз үлгеріңіз керексіз. Әр жағдайда, қандай жағдайда болса, сіз дайын болуыңыз керексіз. Барлық жағдайға негізінде. Жеңгем екеуміз көбінесе шығамыз, өзім туған жеңгем. GM Декор деп өзімізге логотип жасап, сол бойынша негіз жұмыс істеп жатырмыз. Рекламаңыз жақсы болса, 2 миллионға дейін табуға болады. Жоқ дегенде. Сонымен 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні. Егер жақсы жарнамаңыз болса, ақылдасып, ой қосатын жандарыңыз болса, креативті адамдармен істес болсаңыз, бір маусымның өзінде 2 миллион теңгедей табыс табуға болады. Бұл кәсіпті енді бастаған жан үшін аз қаржы болмайтынына келісетін шығарсыз. Көп ізденіс керек, негізі көп оқу керек. Қазір болады ғой, жұмыс жоқ деп жүреді негізінде көпсі. Барлық жерде жұмыс бар, талпынған адамға мақсат болса, барлық жерден жұмыс табуға болады. Ештеңеден қорықпау керек. Ешқандай жұмыстың қиын, мен мына жұмысты істей алмаймын деген еш уақытта айтпау керек негізінде. Ол барлық адам жасағанды оны жасайды. Кез келген адам жасайды негізінде. Қол қусырып отыруға болмайды. Оянуымыз керек.
бай болуңыз керек. Қазақтан асып, қайда барамыз? Дихан жерді анасындай сүйет, жер диханды баласындай сүйет демейме біздің ұлт. Кәсіпті беріле істесең, оның да саған мойын бұратыны жазылып, айтылып жүрген шындық. Ауырсыз, жеңілдің болмайтынын естен шығармасақ болғаны. Қызмет көрсету саласы, табысы мол, шығыны аз сала. Бірақ сіздің табысыңыздың көп болуы болмауы сіздің творчестволық әлеуетіңізге байланысты. Дәл осы кәсіппен айналысып көрсеңіз болады, кім білет, мүмкін сіздің де қолыңыздан келетін шығар. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын ағайын, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.